Қазір 1 минут. Вау. Сұрақтар қайдан келді? Қанша сөйлемнің ішіне кіргізім керек де? Сколько я накидал. Иә. О, немесе сүйектердің шежіресі. Поехали. Ассалаумағалейкум, есімім Нұрланбек Нұрбек. Мен Арас студиясында анимейшн директор және риггер болып жұмыс істеймін. Меня зовут Адам Айдарбек, я риггер в Арас Studios. Над 3D проектами как риггер я работал буквально нескольких, это реклама Аквалора и вот сейчас в данный момент Golden Tides. Сол сәби бірден басалса, сәби бір, шырақ, одан кейін Solar Cats, және қазіргі жұмыс істеп жатқан біздің Golden Tides деген ойынымыз жобада жасалып жатқанның үстінде девелопментта болып жатқан сол жобаларда қатыстым. Это оснастка персонажей скелетной основой системы управления для аниматоров, чтобы они тянули за эти ручки и анимировали персонажей. Риггинг дегенді қысқаша айтатын болсақ, ол деген мысалға кейіпкерлер модельденеді ғой бүйтіп. Тас болып келеді да бізге. И соған біз ішіне скелеттер қоямыз. Скелеттер қойып, біз как андай болады ғой, мысалы марионетка айтатын болсақ, ойыншық кукла да. Кукланы жасайтын адамдар болады, және кукланың арасына жіптер байлайтын адамдар болады да. Контроллер мынандай бүйтіп қозғайтын зат. Соны жасап беретін адамыз ғой. Буындарын барлығын қозғалатындай қылып. Если концептуально как-то разобраться, по сути, да, это как марионетка управления такой вот, которая привязана за ручку, и ты поднимаешь, и буквально, да, персонажи — это марионетки в руках аниматоров. А моя задача в том, чтобы эти нитки присоединить от персонажа к рычагам управления, да, настроить всю эту систему. Я думаю, почти как и везде, это все влияние. Влияние того, что ты впитываешь в детстве, что ты смотришь на экране. На меня это повлияли Терминатор в первую очередь, Робокоп, все вот эти фишки, хардсерфейс, роботы. Прям оказало неизгладимое впечатление. Это просто супер. И когда ты видишь всю эту систему изнутри, как поршни работают, как рука двигается, весь механизм приводится в действие, как часики, допустим, крутятся, это прям завораживает, это притягивает взгляд. Я влюбился в это, наверное, с самого начала. И как-то само собой все к этому привело. Ну и плюс знание анатомии, художественное образование. Все это в комбинации, в купе сложилось в риггинг. Осы Арас Studios болып құрылған кезде бізде риггер болмады. И жасалған модельдер жасай алдық, бірақ оның анимациясын жасау үшін риггинг білу керек та. Риггер болмағаннан кейін мен кішкене инициатива танытып, давайте мен істейін деп, соны дальше риггинг жағынан тоже зерттеу жүргізіп, сондай. Анимация істеу үшін риггингті үйрендім, короче. Риггер отвечает за способность персонажа к анимации. Аниматор может попросить дополнительно какую-то ручку, чтобы можно было дополнительно подвигать, может быть, ушко, я не знаю, нос, может дополнительно как-то века или еще какие-нибудь такие, может быть, экзотические какие-то вещи могу добавить. Но в целом это подготовка, полная подготовка персонажа к производству и дальнейшая поддержка на случай каких-то непредвиденных ситуаций. Одан кейінгі этапта тұрған аниматорларға қозғауға ыңғайлы және деформациясы әдемі болып көрінетін құралды жасап шығару. Риггинг очень редко существует сам по себе, словно в вакууме. Обычно он идет в комбинации либо с моделингом, либо с программированием, либо с анимацией. Например, я с уклоном в моделирование. То есть у меня как-то понимание лучше идет между тем, как лучше выстроить топологию, сетку, чтобы она корректно деформировалась в последующем, когда будет этап уже скиннинга. Ну, вот как-то так. Андай да, мысалға, анимация жасам келеді өзім. Бірақ студияда енді риггерлер аз болғандықтан придется риггингпен айналысуға, өйткені аниматорлар бізде көп. Ол техникалық заттарға көбісі біле бермегендіктен
өзім отыруым керек болады да рингқа. Риггинг состоит из двух основных этапов. Это сам риггинг, выстраивание скелета, костей, взаимосвязи между костями и их типами. И второй — это скиннинг, когда ты уже топологию примагничиваешь к скелету, чтобы определенная область меша, сетки следовала за костями. Вот. Риггингтің сатыларын қысқаша айтатын болсақ, негізі сүйекті чисто пропорциясы бойынша қойып шығу алдымен. Сол қойып шыққаннан кейін барып, солардың механизмін ойластыру. Механизм ойластырғаннан кейін барып, негізінен скиннинг болады. Скиннингтен кейін уже оптимизациясы кетеді да рингтің. Чтобы стать специалистом в области 3D риггинга, в первую очередь необходимо знание и, я бы сказал, наверное, логики систем. То есть нужно в голове представлять системы, представлять эти структуры и взаимосвязи, уметь, мочь в голове выстроить конструкцию из костей, выстроить иерархию, наверное, в комбинации, если это персонажный риггинг, анатомии, медицинская тоже сойдет, но и художественная тоже, в принципе. Там есть определенные уклоны, но в целом этой базы будет достаточно, мне кажется, да. Анатомия бірінші білу керек, егер де сіз soft body'ді ұнатсаңыз да, мысалы органиканы ұнататын болсаңыз, біріншіден анатомияны білуіңіз керек. Кейіпкерлердің, мысалы адам денесі қалай қозғалып жатыр, жалпы шын өмірде сүйек қалай мышцаға әсерін береді деген сияқты да, соны білуіңіз керек. Екіншіден, аниматорлардың тілін сәл түсінуіңіз керексіз. Өйткені сіздің ригіңізден жұмыс істейтін ол аниматорлар. Сіз аниматорларға арнап жасайсыз да ригті. Сол себептен анимацияда сәл хабардар болғаныңыз дұрыс. Өйткені пропорциясы бар кейіпкердің, сондай қозғалыстар кезінде қалай сыну мүмкін, істей ала ма ол позаны, істей алмай ма деген сияқты. Анатомиядан кейін үйрену керек нәрсе ол, опять же, observation. Аниматорларға да айтылатын нәрсе бақылау. Шын өмірде мысалға әрбір заттардың қозғалысы қалай қозғалып жатыр, сол қозғалыстардың барлығын іске асыру үшін риггинг керек та. Достаточно того софта, в котором он делает риг. Это может быть Blender или Maya или 3ds Max. Достаточно одного софта. Қызық сұрақ негізі. Көбісі ойлайды, там бағдарламаның сол бағдарламаға байланып қалады деген сияқты. Ондай емес негізі. Риггингтің принципін білсеңіз, это как сурет салу сияқты ғой. Мысалы суретті сіз қағазға сала бересіз, но и планшетте сала бересіз, но и фотошопта саласыз, и блендерде саласыз. Неважно, да, сізге скилл керек та ең бастысы. Сол сияқты сіз риггинг туралы базовый біле алсаңыз, мысалға анатомияны дұрыс білсеңіз, сіз оны Cinema 4-де да, Blender'да да, Maya-да да, қайсысы бағдарлама болса да істей аласыз болады. Просто кішкене өзгеше атаулармен болады. Я думаю, как раз таки тот же самый Big Hero 6, и в том числе там разные персонажи, как у Бэймикса, учитывая то, что он такой раздутый, но у него есть броня, и как броня это деформируется. Короче, вот Big Hero 6 мне очень нравится. Но опять же, там бывают некоторые моменты, какие-нибудь кадры, в которых он так как-то деформируется, такой, вау, а как это сделано? И ты думаешь, блин, а может быть так это сделано, а может быть так, но в финале не знаешь, потому что не выкладывают официально, как это было сделано. Поэтому приходится как-то немножко дофантазировать, вот опять, придумывать механизмы, как можно было бы это обыграть. Мысалға айтатын болсақ, Pixar'дағы Elastic Girl бар ғой, қол бет созылатын кісі, соның денесіндегі мысалы модельдің созылғаны, оның барлығына осы риг жауапты негізінен. Ол жақтағы проблемалардың бірі ол бізде текстура болып көрінеді. Текстура бітіп созылған кезде созылып кетуі мүмкін. Соған қарсы жұмыс істеу керек болады да олар. Екеуінің как балансын табады деген сияқты. Немесе одан бөлек жаңа адам Blender'да шайнеп жатқан фильм бар, фильм Gold деген. Соның ригін қарасаңыздар, ол жақта өте традиционный өнерге жақын стилде жасалып жатыр да, оның арт стилі. Кейіпкер ол андай шыны гипстен жасалған сияқты болып көрінеді да. Қозылған кездердегі мына гипстарды сынады да денесінде. Сол әрбір денесіндегі мынандай детальдар ол ригтардың көмегімен қозғалып жатыр да, негізі аниматорларға ыңғай береді сондай. Жүгіріп баратқан кезде аяқ сынып кетуі мүмкін, немесе кетіп баратып су тисе мынау езіліп кетеді деген сияқты. Ну, езілу енді ол более не жағына, geometry носына, бірақ қозғалыстың барына жауап беретін ол ригтар да. Это персонаж Earthbender на проекте Golden Tides. Там девочка,
то есть, соответственно, это уже органический персонаж, органика, характер, она сидит на големе, это hard surface. Голем такой же гуманоидной структуры, у него есть ручки, ножки, ну как, я бы сказал, ручище и прям ножище, там огромный персонаж, да. И в чем его особенность? В том, что у него руки, ноги, они сотканы из кучи камней, то есть сочленены из ряда мелких камушек, ряда, и все это нужно выстроить для каждого камня. Кость, когда сгибает руку, чтобы камни пропорционально поднимались, сокращались как-то, не меняя свой размер. Допустим, на правой руке у нее такая более деформация, как будто это хвост, потому что нет четкого сустава. На левой руке есть четкий сустав, и там прям жесткая, прям вот, допустим, поднимает. Здесь камушек в виде бицепса должен подниматься, сокращаться. Здесь локоть, у него налокотник есть. Когда он руку сгибает, образуется пустота, налокотник заполняет ее. И выглядит очень даже так круто. Я бы сказал, наверное, так, как должно выглядеть. Так что я думаю, это был самый сложный риг. Там столько костей. Да, но, блин, результат в итоге выглядит суперски, да. Шырақтың ішіндегі сұлтанның беті шығар. 2 ай кетті ғой саған. Жай ғана сұлтанның беті. Сұлтанды білмесеңіздер, шырақтың ішіндегі бала, ұл бала, соның беті. Оның мына әрбір несі бойынша, топологиясы бойынша, сол как будто сүйек арқылы модельдің өзін жасап шыққан сияқты болдым да. 1200 ба, 1500 ба сондай сүйектен құралады беті. Одна из сопутствующих вещей риггинга – это усидчивость. Соответственно, чем больше вы сидите, тем хуже для вашего организма. Поэтому я бы сказал, минус – это то, что приходится подолгу сидеть. Да, поэтому необходима какая-то физическая активность для поддержания организма в тонусе. Вот, без этого очень сложно будет быть риггером. Риггерлар как бэкэнд сияқты болады да, а аниматорлар фронтенд сияқты болады. Сіз постоянно аниматорлар саппорт жасап тұруыңыз керек, өйткені там проблемалар бірнеше шығса, всегда соған жүгіріп тұрасыз да. Мысалға, риггерлардың жұмысын көп адамдар байқай бермейді да, соның кесірінен. Бәрі аниматорлар істеді деп ойлайды да, бірақ риггерлар андай көлеңкеде қалып кетуі мүмкін. Когда на 20 раз у тебя получается механизм, это ощущение, которое ты испытываешь в тот момент, оно, ну, я только в риггинге его испытываю. Это такой экстаз, это такой, прям, я не знаю, кайф. Это супер, поэтому я не знаю, вот когда получается что-то, и ты такой, да, это работает, я это сделал. Это какая-то уникальная система, и она создана мной эксклюзивно для этого персонажа, только для него она будет работать. Это прям непередаваемое ощущение того, что класс, это работает. И в целом процесс сам по себе, если это hard surface, то сам по себе процесс выстраивания, допустим, здесь поршень какой-нибудь, он поднимается, здесь тянется автоматически, то есть вручную это все не делается, все на автомате. Это когда ты видишь, потом вот так глаз притягивает, я не знаю, я кайфую. Риггер болудың жақсы тұстары, сіз полный анимацияның қалай болуын басқара аласыз. И андай как шектей аласыз анимацияны, немесе оны еркін жібере аласыз деген сияқты ғой, барлығы сіз өзіңіздің қолыңызда. Начать нужно с анатомии человека, с анатомии животных. И когда будет понимание структуры, скелетной структуры, мышечного корсета, строения мышц, их крепления, места крепления, их сокращения, как они двигаются. Это будет стартом, это будет базой. Потому что когда ты можешь представить у себя в голове скелет вымышленного персонажа, ты можешь поверх этого скелета нарастить уже мышечную основу, которая впоследствии будет уже твоим визуализатором, как выстроить риг. Поэтому анатомия, скелет, вот. Изучайте самые разнообразные скелеты животных, и, собственно, это будет базой. И, опять же, логика, наверное, не то чтобы быть, будет желательно, чтобы склад ума был таким более системным и решать вопросы. Риггер болу үшін негізінен айтатын нәрсем, ол міндетті түрде структура және жалпы осы риггинг қалай жұмыс істейді,
соны біліп алыңыздар. Сүйек деген не нәрсе? Сүйек туралы жалпы информацияның бәрін біліп алыңыз. Содан кейін барып біртіндеп осы шарттармен жүргеніңіз дұрыс. Бірден там, ой, мен мына затты жасаймын деп, оған кіріп кетіп, күйіп кету оңайшылыққа болады. Сол себептен айтарым, жалпы аз-аздан бастағаныңыз дұрыс та. Мысалы, бір сүйекпен мен максимально не істей аламын? Мүмкіндігі қандай бір сүйектің? Одан кейін екі сүйек болса қалай болады? Екі сүйек болса былай бүгіледі. Ол сүйекті мен былай бұрсам не болады? Және мына сүйекке мен егер басқа констренттер берсем қалай болады деген сияқты сондай. Сол екі сүйектің шекарасында максимально не шеше аласыз, соны біліп үйренуіңіз керек та. Я бы сказал, можно вообще не уметь рисовать и быть риггером. Но если ты умеешь рисовать, это будет плюсом в каких-то определенных отдельных аспектах процесса риггинга. Да. Сурет сала білу деген ол скилл бүкіл жерде керек деп ойлаймын. Бірақ риггингқа ол болмаса болмайды деген сөз емес. Негізінен сіздің білуіңіз керек зат ол логика, проблема шешу және креативті түрде шешу да. Сурет салған кезде сіз егерде анатомияны жақсы үйренсеңіз, сол пайдасын тигізуі мүмкін. Стремление к экспериментам. Пробовать что-то новое, создавать. Вот, я думаю, креативить. Қазақстанның аниматорларына немесе осы энтузиасттарға, не только Қазақстанның ішінде, мүмкін осы қазақ тілінде қарайтын энтузиасттарға айтарым, тілейтінім, ол риггинг жасаудан қорықпаңыздар, бұл негізі қорқынышты зат емес. В связи с тем, что эта профессия нелегкая, в освоении нужно время, понимание, она подается не каждому. Ее редко встретишь, я бы так сказал. Технический жағынан ойлану керек. Мысалы, мына зат қалай істейді, анау қалай істейді, вообще функцияларын қарастырғаныңыз сол өте маңызды. Нам нужны специалисты по риггингу для того, чтобы расширить индустрию. Қорқыныш деген ноль болу керек. Ең бастысы, сіздер егер қолдарыңызға алсаңыздар, оны алып кете аласыздар точно.